Қайырлы күн, құрметті ұстаздар, оқушылар. Мектебімізде оқуға құштар мектеп жобасы аясында оқу сағаты жұмыс жасап келеді. Мақсаты оқушыларымызға қазақ әдебиетінің алтын қорындағы жақұттарымен таныстырып, терең сырына үңілдіру. Жаңа оқу жылынан бастап осы жоба аясында Қауырсын қалам айдары өз жұмысын бастады. Мұнда оқушылар өздерінің жүрек жарды шығармаларын қалың көпшілікке ұсына алады. Айдарымыздың бүгінгі санын егемен еліміздің еңселі мерекесі егемендік мерекесіне арнаймыз. Ендеше оқушыларымыздың осынау ұлттық мереке қарсаңында жазған «Жырлаймын туған жерімді» атты өлеңдер топтамасын ұсынамыз. Ұлы дала перзенті ұланымын, тілімді тұмар ғып тағындым. Қастерлеп Құранды құп алдым, ана тілі айнасы арымның. Тамыры бұлақтан нәр алып, жапырағы жайқалды еменнің. Тектілік өн бойға таралып, тіл ана омырауын мен емдім. Алқа көз сұлама шұбырынды ақтабан, соқпағы тұр әлі санада. Оғлан ел өз тілін сақтаған, ғасырлар өтсе де арада. Бірліктің байрағын көтеріп, еңселері көгерер бір тілде. Қадірің біздерге жетерлік, торлан тіл тосылып іркілме. Құнарлы ой, құнды сөз, нарт өлең, тірек бол әрбір адамға. Мәңгілік тіл, мәңгілік мәртебем, жете бер заманнан заманға. Қазағымның болашағы жарқын болар. Қазақстан кең байтақ даласы бар, бұл елдің нар тұлғалы данасы бар. Кешегі тарихына көз жүгіртсек, ханы бар, шешені бар, алашы бар. Бүгінде бөлек шапқан Қазақстан, көп ұлтты мемлекет боп тамырласқан, басқа ұлтты безбүйрек боп итерместен, қол алысып, құшақтасып бауырласқан. Бүгінде дамушы ел қатарында кемеңгер, білікті де ұрпағы бар, көне мен жаңа заман тоғыстырған қасиетті Түркістан шаһары бар. Көк туды байрақ етіп қайран қазақ, көк туда бейнеленген бұл бір ғажап. Бейнесінде күні бар, қыраны бар, күнінің шуағы бар, жылуы бар. Күні жарық, қыраны биік ұшса, қазағымның болашағы жарқын болар. Тәуелсіздік таным бол, жарқыраған елінде, тәуелсіздік бағым бол, Қазақстан жерінде. Ұқсайды ол аспанға қазағымның көк туы, оны елім қашанда биікте тұр көтеріп. Тілім менің қасиетті қазынам, тіл арқылы тарихымды танығам. Шыңына адамдықтың өрмелеумен ана тілім мен өзіңе табынам. Отаным деп елжіреген орамал, отан ана құшағына оралған. Жанарлардан тамшылаған ыстық жас, махаббаттың куәсіндей бола алған. Сырдың елі, жырдың елі, киелі өзіңнен аңсап, бар перзенттік сүйеді. Сенде туған, қаны тамған барша адам, өзіңе кеп басын әр сәт иеді. Туған ел, еліміздің ұланы біз самғаған, бейбіт елді бабаларын қорғаған, тәуелсіздік үшін күрес жолында батырларын жан беруден таймаған. Отаным, елім, жерім аман болсын, батырлар шегендеген оның шекарасын. Қан төгіспен келген жерімізге өзгелер қызғанышпен қарамасын. Көп ұлтты мемлекет дейді бізді, көрдің бе бізден басқа жанашырды, табиғатпен тартылған сыйыңдай құдіретті құрметте өз тіліңді.